Армысыздар, эфирде әдеттегідей астарлы ақиқат, мен Дина Төлепберген. Біз бағдарламада тек қана шындық пен шынайы оқиғаларды ашық көрсетіп, шешімін табуға тырысамыз. Қосылмаймын десе, балан берсін маған. Ол балан бағамайды. Алматы облысы Боралдай ауылының тұрғыны Жеңіс Сәлімбай жалғыз ұлын көре алмайды ал. Сөзінше әкем сырқаттанды деп төркінге төркініне сұранған әйелі сол күйі оралмапты. Балашағын алып кетейін десем, қайнағам әйел балашағын бармайды. Өз жұмысымды өзім істеп жүре бердім. Жалғызымды көрмегеніме жарты жылдан асты деген еркектің отбасынан бас тартқысы жоқ. Бастапқыда баласымен қабылдадым, енді жұрттың кесірінен келіншегімнен де ұлымнан да қол үзіп қалдым дейді ол. Ол басында балам бар, нем бар деп айтпаған. Сонымен үйленгеннен кейін бір аптадан кейін бәрі шығып отыр. Баласы бар екенін, екі күйеуге тигенін бәрі шығып отыр. Одан бұрын маған ештеңе айтпаған. Үйленгеннен кейін амал жоқ, жарайды деп қабылдадым. Адам болып кететін шығармыз. Бәрі айтыпты, папасы да айтыпты, туыстары да айтыпты, екі балам бағалмайтын бәрі қосылды. Ана қара көз дегені маған қарсы болып отыр. Екі жастың арасына түсіп, ошағын ойрандады деп Жеңістің анасы да құдаларын кінәлайды. Қайнағасы сөйлесе өлтірем, өлтірем дейді. Сонда не бұл? Сол қайнағасының қолынан өлу үшін сол Гүлжанды алды ма? Неге ондай қылық айтады? Наоборот, екеуінің адам болуын неге айтпайды? Бетіне қарап бір зекіп, я бір айқайлап көрмеппін Гүлжанның. Жарыммен қосылу жалғыз қалауым деген жігіт алимент төлемеуінің себебін түсіндіруге тырысты. Мен жәрдем берем ғой, мен ол жақта сенімсіз болдым мен. Ақшаны балаға жұмсай ма, қайда жұмсайды, маған сол жағы сенімсіз болып тұрды. Өздерін басқа зат ала ма, сол жағы не болып тұр. Әйтпесе балаға ақша жіберуден қашпаймын мен. Жеңіс келіншегімен татуласуға ниетті ме? Гүлжан ше, жұбайы жайлы ол қандай сұмдықты айтпақ? Әке мен бала жүздесе ме? Бүгін білеміз. Бүгін біздің студиямызға Алматы облысы Боралдай ауылынан Жеңіс Сәлімбай келіп отыр. Қарсылайық. Жеңіс мырза, қош келіпсіз. Сәлеметсіздер ме? Шын айтқан кезде мен бір жағынан таң болып жатырмын, екінші жағынан бір қуанып та тұрған секілдімін. Сіз өзіңіздің балаңыз үшін, яғни жақсы әке болу мүмкіндігі үшін күресіп жатырсыз ба? Дұрыс түсініп отырмыз ғой біз. Ендеше өзіңізбен жақынырақ танысайық. Жасыңыз қаншада? Қашан үйлендіңіз? Мен жасым 29-да. Жеңіс 2019-дарда үйленгенбіз. 3,5 жыл тұрдық. Жарыңыздың есімі? Гүлжан. Орын Гүлжан. 96 жыл. Енді жарты жыл болды айырылысып қалғандарыңызға. Мына өз сөзіңізде жұрттың кесірінен жарымды да, жалғызымды да жоғалттым деп айтыпсыз. Сонда жұрт сізге қандай кесір тигізіп отыр? Мына майда кететін кезде мен айтқам, мен жұмысқа барып, Алматыға жұмыс тауып істеп алайын, айлығымды алайын, сендерді алып кетемін деген. Ол қандай жұмыс екен? Құпия болмаса. Бұрындайда хлеб заводта біргеміз сол кездерге. Нан илеп кәдімгідей. Өзім сондайға кішкене икемім бар өзім, соған кіргенімді. Өте жақсы, өте жақсы. Айлығы қалай болып жатыр? Айлығы 200 мың болатын. Әйеліңіз қолдаған шығар, керісінше қуанған шығар. Жұмысқа тұрып жатыр екенсіз. Жұмысқа тұрып жатырмын деп. Содан кейін бірінші айлығымды алдым, сонымен әйел бала шағамды алайын десем, ана жақта қайнағым әйел бала шағам бармайды. Өз жұмысыңды өзің істеп жүре бер. Сонда түсінбедім, Жеңіс мырза, сіз жұмысқа кеткен кезіңізде әйеліңіз өзінің ата-анасына кетіп қалған ба төрт күнде? Жоқ, сол жақта тұрғанбыз біз. Ана әкесі асқазаннан операция жасаған кезде қарайтын ешкім жоқ болмады да, біз сол жаққа барып қарап тұрдық. Қанша уақыт тұрдыңыздар сол жерде? Бір екі ай тұрдық. Сізге мынау анау күшіккеу деген бір теңеуді таққан жоқ па? Айтсын бәрібір. Жарты шелек суды көтер алмайды әкесі. Соған біз көмектесіп, тамағын жасасып. Енді сіз сондай жақсы күйеу бала болсаңыз, жақсы әке болсаңыз, әйеліңіз сізден неге безіп отыр, бала неден қашып отыр? Білмеймін. Жоқ, қайнаға не себептен сізді кіргізбеймін деп отыр мысалы?
Жок, кайнага мен бир-эки рез урганым бар. Кимде урган? Айылыңызды мы? Я, үй шашылып. Мен сен айтпайсызбы? Үй шашылып турду жумустан келгенде. Жумустан келгенде тамагы салмай турду бир-эки рез. Сол үчүн эмне уру керек болсондо айылды? А? Сол үчүн эмне уру керек болсондо айылды? Бир-эки тамак жасамаган үчүн сондо? Ол талай болгон ол. Талай үй шашылып жатты. Сонун бәрін неге білмеймін деп айтасыз, бәрін біліп тұрсыз ғой. Жоқ, қандай жағдайда болмасын, негізі әйел адамға қол көтеруге болмайды, ер адамдар. Иә, өте дұрыс айтып отырсыз. Көп емес, бір-екі рет көтергенім бар. Өзі де сөз айтарып. Бір-екі рет деген жоқ, мүлдем қол көтеруге болмайды. А сол кезде сіз ішіп келген жоқсыз ба? Мас па едіңіз? Жоқ, жоқ. Егіз мырза, қараңызшы. Ауру кетсе де әдет қалады дейді, иә? Қазір бізде жалпы әйелді ұру қылмыс деп соны заңмен бекітіп криминализация жасайын деп жатқан жайымыз бар. Әгер сіз енді әйеліңізді ұрсаңыз, демек сіз түрмеге тоғытыласыз. Қылмыскерсіз. Жоқ, бұл үйреншікті нәрсе. Ер адам бір рет қол көтерсе, ол өмір бақи көтереді деген сөз автоматты түрде жалғасын таба береді. Енді мен сізді бірінші рет көріп тұрмын, мысалы, мен сізге сенбей тұрмын, мысалы. Жеңістің Алтай көрмеген әйелін іздеп Алматы облысы Ұзынағаш ауылына келдік. Жалдамалы пәтерде Гүлжан әпкесімен тұрып жатыр. Жарты жылда келмей, тіпті жағдайымды білмеген күйеуімнің кесірінен еден жуып жан бағудамын дейді ол. Әкесі міне, екінші баламның туған әкесі, міне, аш па, тоқ па, киімі бар ма, бөтен ма, ондай ештеңке сұраған жоқ. Ал сосын маған жала жабады, сен осындайсың, сен сен мынандайсың, сен мынандайсың. Мен неше рет айттым, мен ұстап алдым ба еркекпен? Мен астынан ұстап алдым ба, еркектің астынан суырып алдым ба деп. Мен неше рет айттым. Соның өзінде де екеумізге күн көрсетпей ұрады, соғады. Жеңіс ұлын тек алимент төлемеу үшін алғысы келеді деп күдіктенеді жалғыз басты ана. Гүлжанның әпкесі Балжан да сіңлісінің тұрмыстағы өмірімен жақсы таныс болып шықты. Ұрады, соғады дейді, Айсұлтанды ұрып соғады, күн көрсетпейді дейді. Өгей әкенің аты әке екен шынымен де. Ол өз баласына жақсы қарайды, ал өз тумаған баласына, өгей баласына бөлек қарайды. Ол менің басымда да өткен. Біздің жайымызға қалдырып, тыныш жүрсе болды. Сондай жағдай болса да. Жоқ, мен қызғанбаймын. Қызғаншақсыз ба негізі? Жел тұрса да, желге де қызғанасыз ба еліңізді? Жоқ, қызғанбаймын мен. Былай жақсы көретінім, жақсы көремін, бірақ қызғанбайтынмын мен. Сұрақ бар еді, сіздің әйеліңіз бір қандай да дерті бар ма, немесе ішеді ма? Бұрын ана ішетін. Ішімдікке әуес көдім. Ішімдікке әуес? Иә. Қараңызшы, сіз... Екі бала шағаңыз бар, иә? Біреуі бұрынғы некесінен? Кейінгісі мына, кішкентайы. Иә, екіншісі сіздің балаңыз. Иә. Алимент төлемегелі қанша уақыт болды? Мен осы сентябрьде ғана естіп отырмын, алимент төле несін. Енді бала ажырасқан уақыттан бастап төлеу керек қой. Маған ешкім звондаған жоқ. Қазақстанда барлық ер азаматтар балалардың алдында қазіргі уақытта 2 миллиард теңге қарыз екен. Енді бұл сұмдық статистика, соның ішінде сіздің де қарызыңыз бар болып тұрған шығар. Бұл жерде олай емес. Соттың приказы дейді, судебный приказ. Сол шешім қабылданғаннан кейін барып алимент төленеді. Бұл кісілер мысалы ажырасқан болса да, яғни мынау екінші тарап арызданбаған сияқты болып тұр ғой қазір. Иә, мен жалпы бірінші мына нәрселерді айқындап алайықшы. Бізде үнемі той болып жатады, құдалық болып жатады, бірге тұрып жатасыздар, бірақ құжаттарға келетін болсақ, заңды некесі жоқ болып шығады. Егер сондай жағдай болатын болса, онда, конечно, жағдай мүлдем басқаша. Заңды некеге тұрдыңыздар ма? Ахаш бөліміне тіркеліп? Сол жағдай. Бұл жерде классикалық жағдай барлығы бірдей. Бұл жерде заң бойынша негізі алиментке арыздануға беруге мүмкіншілік бар. Ол үшін баланың туу туралы куәлігі, иә? Баланың туу туралы куәлігінде әкесі деген тармақта сіздің аты жөніңіз жазылған ба? Өзіңіз ресми мойындадыңыз. Иә. Демек сіз сентябрьден бастап төлеуіңіз керек. Ай сайын қанша теңге деп сізге көрсетіп отыр? Ондай не көрсетілген жоқ. Ондай білмеймін, жазылып қанша сумма берді. Қалай енді білмейсіз, кешіріңізші. Сіз жасыңыз қаншада, тағы сұрайыншы ба? 29. 29. Қағаз маған келген жоқ. Қалай естідім деп отырсыз, сентябрьде 47 айында. Қотарында сызбандады ғой маған. Аха. Қазір де жұмыс істеп жатырсыз ғой сіз. Мен әзір ол жерден шығып кеткенмін, Жаркент жақта мал бағатын. Енді ресми қазір жұмысыңыз бар ма? Ресми жалақыңыз бар ма? Ресми жоқ. Пенсионный фондқа отчисленияларыңыз бар ма? Ештеңкеңіз жоқ. Балаға да енді түк бермеймін деп отырсыз ба? Онда неге төлемейсіз? Мен беремін, беремін алиментті. Оны балаға жұмсайды ма, қаяққа жұмсайды, мен білмеймін. Ол сіздің шаруаңыз емес пе? Иә, бірақ сіз қосылғыңыз келіп жатыр ғой әйеліңізбен, иә? Мен түсінгенім.
Шаңырап, отбасы болғыларыңыз келеді ме? Ішік келеді, мен ұрат, ішік келеді, мен ұрат. Папа маған ақпатаңызды беріңіз, мен басқа біреуге кейін деп отырмын. Мінекей, тап отырмыз. Ойсайш болды. Аяқ киім алып бер, бір үстіне киім алып бердің ба? А, алып бердің ба? Баламды бір көруге зар болдым. Мұның бәріне айыпты қайын жұртым деп студиямызға Алматы облысы Боралдай ауылынан Жеңіс Сейтқазыұлы келіп отыр. 27 жасында үйленген еркектің айтуынша әйелінің баласы барын ол білмеген. Сөйте тұра өгестіпе барынша әке болуға тырысыптымыз. Алайда сүйгені екіншісін босанған соң төркініне барып қайтпай қойған. Отбасын қайтаруды сұраған еркектің ниеті шын ба? Әлде баласына алимент төлемеудің жолын іздеген түрі ме? Анығына бірге көз жеткізейік. Өзіңіздің балаңызға деген махаббатыңызды, жақсы әке екендігіңізді бізге қалай дәлелдеп бере аласыз? Сізге сенуіңіз үшін айтыңызшы. Жоқ, төлеме десе төлемей жүре бересіз ба? Әкелік қамқорлығыңыз қайда, жауапкершілігіңіз қайда? Не ішіп атыр? Ауа мен тамақтанбайды ғой бала. Сентябрьден білгеннен бері мен әлеуметті етіп атырмын. Не етіп атырсыз? Не ішіп жібердіңіз? Барымша қаншам бар, соны жібердім. Қанша төлеп жүрсіз? Қанша жібердіңіз енді? Бір чек болған, оны өшіріп алдым. Жоқ, жарайды, қанша сома бердіңіз, соны айтыңызшы, жарайды. Ақшаңыз жоқ, сіз бірақ сол моментте бірге тұрмаған кезде барып, баламды көрейін деп баланың қалын сұрадыңыз ба? Көрсетпей қойды маған. Қалай көрсетпейді ол сізге? Баланы көрсетпеймін, кемек қой деді. Енді әрине, келіншегіңіз сізге енді алимент талап етіп отырса, ол көрсетуге де міндетті ғой. Ол да шын мәнінде заңды бұзып отыр. Сонымен сіз жақсы көресіз балаңызды, солай ма? А, балаңыз сізді іздейді ма? Иә. Жақсы. Мен бір суретінде ана әпкесі бар, Мадина деген. Сол үйдеға түсіріп жіберіпті. Папаңа барасың ба десе, барам деп отыр. Папаңмен үйге барасың ба десе, барам. Әзір қаншада бала? Әзір 3-ке келіп қалды. Мына бала дүниеге келген кезде сіз оның бір тәрбиесіне атсалсыңыз ба, әлде ол кезде жұмыста болдыңыз ба? Жоқ, қасында болдым, осы 5 ай ғана міне, жарты ай ғана болмағаныма. Жарты жыл ғана? Әйтпесе қасында болдым. 2,5 жыл бойы? Иә. Баланың бөлек бөлмесі болды ма, әлде сізбен бірге жатты ма? Біз өзіміздің қасымызда жатты. Сіздің қасыңызда жатты ма? Иә. Өзіңіз былай тәй-тәй басқызып, еркелетіп дегендей. Ертегі оқып бердіңіз бе балаңызға? Оқыдық. Ұлыңызды сіз тәрбиелесеңіз, оны сіз қалай өсірмекшісіз, қалай адам қылмақшысыз? Міне 3-ке толды, ары қарай сіздің жоспарыңыз қалай? Жарайды, сіз де өсіп жатыр, 3 жасқа толды бала, не істейсіз? Барынша сол арман бір мақсаты асқақ адам болу үшін адам өзі бір нәрсе өзінен былайша айтқанда тұлға болу керек қой өзі. Бұл кісі келіп алып бұл кісінің ниетіне де сенбей отырмын. Үйіне барайын десе қайнағасынан қорқады, баласын көрейін десе әйелінен қорқады. Еркексіз ба өзі негізі? Жоқ, мен талай қорыққан несі бар оның. Барлығы кінәлі да сіздің ойыңызша? Құрбан. Сіз ғана кінәлі емессіз бе? Қымбат сарапшылар, қатты намысқа тиетін бір сұрақтарды қоймағанымыз дұрыс болар. Ең басты мақсатыңыз әйеліңізден кек алу. Баланы сондай әке ретінде өсіру емес, алимент төлемеу біріншіден, екіншіден осы әйеліңізден кек алу деп ойлаймын. Алименттен де қашпаймын, төлеймін. Бірақ оны мен әйелім бағалмайды. Енді керегі сізге не? Айтыңызшы. Әйелім не қосылса қосылсын, немесе баланы берсін. Негізі сезім бар ма? Жақсы көресіз ба әйеліңізді? Жақсы. Сүйіп қосылдыңыз ба? Енді сүйген адам негізі добиваться етеді ғой. Үйіне барып, гүл шоқпағына алып, атқа мініп, как принц на белом коне дегендей. Можна же добиться же? Егер шын сезім болатын болса. Ертегідегі өмір жасап па? Шынымен? Әрбір еркек. Өте орынды. Егер нумерологиялық сараптамаға жүгінетін болсақ, Жеңіс мырзада диктаторства бар. Жаңа біз видеодан да қарадық, әйелінің аузынан шыққанын бірнеше рет айтты, екінші рет айтты қысқа видеода. Мені ұрады деді. Қайдан ұстап алдың ба, артынан тартып алдың ба деген сөздерді екінші рет айтты естісеңіз болсаңыз. Сіз қазір соны мойындамай отырсыз, бұл кісі диктаторства бар. Күш қолданасыз. Сіз соны неге мойындамай тұрсыз қазір? Өйткені мен сол жақта жүрген кезде көрші бір 3 километр жерде мал бағып жүрдім. Сол жерде сол әйел бала шағам сол үйде тұрды, әкесінің қолында. Әкесіне тамақ жасап беріп жүрді.
Сонгин бир ана Балжан деген апкеси бар. Мен соткуну тастап кеткем сол үйгө. Сонгин соткуну алайын деп бардым. Сол кезде айтып отур. Ана записке жазылып калган го Бактияр деген агасына. Ага Гүлжан жок кетип калды дейди. Ол Бактияр айтат, "Жеңиске кеткен чыгар" дейди. Содан кейин соңгу бир несинде жазыпты. Папа маған ақпатаңызды беріңіз, мен басқа біреуге тейін деп атырмын. Мінекей, осын неге бірден айтпадыңыз? Міне бар мәселе осында тұр ғой. Қызғанышта емес, әйелінің әйел көзіне шөп салып тұр ғой. Бұл орынды қызғаныш. Дұрыс қой, енді өзі басына бастап қызғануға повод беріп отыр. Ақпатаңызды беріңіз, мен осылай осы жақта тұрамын. Содан кейін анау папасы мен ағасы барып алып келді. Бұл өтірік бәрі мен ана папамның қарындасы болған қарғалыда. Сол жаққа барып тұрдым 2-3 күн деді. Елдің бәрі ауылда шулап кетті уже. Не өз күйеуі боп басқа үйге тағы тиіп отырды. Мінекей. Жел тұрмаса, жоқ, өз күйеуі болғанда сіз заңды неке демессіздер ғой, екеулеріңіз де көңілдес болып жүрсіңдер ғой. Соны айтам. Бізде біздің арамызда бала бар. Біз бұл жерде үлкен өкінішті жағдай болды. Заңды орындамай отырсыздар. Өте бір қызық. Сіз қазір мынау сөзіңізге арқау еткен Балжан ханым бүгін біздің студиямызға келіпті. Қаракөз ханыммен бірге бұл мәселеде айтар өз ақиқатымыз бар дейді. Енді ше қарсы алайық. Сен не оттап тұрсың, а? Сен не оттап тұрсың? Запис бар ма? Запис бар ма? Бар. Дәлел бар ма? Әкелді. Әкеліп көрсет. Әкеліп көрсет. Сабыр сақтап отырмыз. Қойсайшы болды. Екеген сұмдық бұл. Ер азамат тұруға деген сұмдық қой. Бірден баса көптеп болмайды ол жасауға. Ашуға бұлықпайық. Сәлеметсіздер ме? Бұның айтып жатқандар бәрі өтірік. Сіздің есіміңіз Балжан. Қаншалықты өтірік болса қол жұмсауға болмайды енді. Сіңіліммен бірге тұрған, ауылда тұрған. Балам тәрбиеледім, көрдім, жеткіздім дейді. Нетім? Жүргіздім. Жүргіздім дейді. Қайсы жүргізгенін? Ертегі оқыдым дейді ғой. Балаңды жақсы көрсең, бір жылдан асты. Бір киімі, бір хабарласқан жоқсың. Бір киіміне аяқ киім алып бер, бір үстіне киім алып бердің ба? Жоқ, әңгіме ол жерде емес. Алып бердің ба? Балжан, айтыңызшы. Балжан, сіз жаңағы айтылған сөзді естідіңіз ғой, иә? Естідім. Жаңағы сіңліңіздің бата сұрағаны. Мен басқа адамды ұнаттым. Маған бата беріңіздер деген сөзін айтыңызшы, сіз одан кейінгі әңгімеге нетпей ақ қоямын. Оны мен білмеймін. Ол болған емес. Ол болған емес. Мына өтірікті құрастырып отыр. Елжи деген сотка деп болған, ол сотка уже жоқ. Өтірік сообщение тұрды, иә? Жазуы. Жасода болған. Ол қазір жоқ. Қазір жоқ. Балаңды киіндірдің ба? Аяқ киім ана не алып бердің ба? Жоқ, неге жауап берсің? Папамның киіндіру артынан ол. Балжан ханым, қараңызшы, сабыр сақтаңыз. Сізге сұрақ, өзіңіздің тұрмыстасыз ба? Жолдасыңыз бар ма? Жоқ, ажырасқан менде. Аха. Сіз неге Жеңіс мырзаға соншама агрессивті тұрғыдан шыға салып бірден сондай жағдай жасап жатырсыз? Өтірік айтып жатыр ғой, өтірік айтып жатыр. Қай сөз өтірік айтыңызшы, қай сөзін айттыңыз? Баштан аяқ өтірік, сіздің бір шамыңызға тиді. Мамаша келіп отыр, сол айтады. Тоқтай тұрыңызшы, Балжан ханым, қандай өтірік сіздің шамыңызға тиді? Баланы жетектеп өсіргенім деген, ақша бермеген, қарамаған, киіндірмеді де. Жалпы айырылысуға не себеп болған екен біз біле аламыз ба екен? Содан бері жоқ. Айырылысуға не себеп болған? Не себеп болғанда папам күнде айтады, зарплатың қайда, істеватқа жұмысың қайда, бізге де продукт әкеп берсеші деп. Күнде-күнде айтады, пивасын ішік біледі, оны папам сезбейді емес, сезді. Папам ішік біледі де келеді де жатады, өтірік ауырдым деп жатады. Ол енді ол не сонда сол? Жалқаулық па? 200 теңгеден тауып келдім деді ғой. Ондай үй жоқ па? Бір тиын алып келген жоқ. Бір тиын алып келген жоқ. Онда бір тиын алып келмесем, ана магазиндегі қарызды маған менің атымды жазып саған 400 мың деп. Үңгір таста, үңгір таста магазинге қарызды. Үңгір таста емес, көк қайнарда қарызды менің атымды жазып саған 400 мың деп. Осы алды деп. Төледіңіз ба? Мен оны алған жоқ. Қараңызшы, жастар дейікші, отбасы боламыз дегеннен кейін төркінінде тұрды. Иә. Бұл келіннің талабы болды ма, әлде бұл кісілердің баратын жері болған жоқ па? Баратын жері болды, тентіреп жүрді ғой. Баратын жері болмай, тентіреп жүрді. Өзіңіз қандай жүрдіңіз? Тентіреп жүрді. Біресе шешеммен боқтасып қалдым, біресе шешеммен ұрысып қалдым деп келеді. Мынаны ұрады, мынаны ұрады деп подвойға лақтырған кезде болды ол кезде. 3 жаста болатын.
лақтырғанда мен бар ортасына түссем, мені де қоса алады. Келіп алып. Сесі мен сенің баламен қосып алдым, маған масыл болдым дегендей сондай әңгімелерді айтады. Ішік келеді, мен ұрады, ішік келеді, мен ұрады. Наған тиісет, сен мынандай шифонерге қамайды бұны, сөйле деп. Үш жасында бұл сөйлемейтін. Әлі мама деп те айтпайтын болғанша. Бұл мама деп те айтпайды. Мынандай шифонерге қамайды, сен сөйле, сөйле деп. Свет жоқ ол жерде, фазендада білесіздер ғой, свет жоқ. Сөйле, мынандай жерге қамайды да сен сөйле дейді. Сөйлемейді, сен шықпайсың дейді. Уже. Мен араша түсем, ей сөйлейді ғой, асықпай сөйлейді ғой деп сөйтіп. Жоқ, ол сөйлесің дейтін. Сөйлесің. Сол сөйтем сен отыр деп сөйтетін. Үйге де қамап кеткен кездері де болды. Малға кеткен кезде, үйге де қамап кеткен кездері де болды. Иә, Гүлжан маған звондап айтып тұрады, не болған? Осы жер, дәл осы жер өтірік. Қарауайға орды деген өтірік. Ал қамап қойды ше? Жоқ. Шкафқа психологиялық балаға зорлық көрсету ғой мына. Сөйлемесең шығармаймын дегеніңіз не? Ол 3 жастағы бала, ол кімнің баласы туралы қазір әңгіме болып жатыр? Өтірік әңгіме. 1 жастағы өзіңіздің балаңыз туралы болып жатыр ма? Үлкен баласы. Үлкен баласы. Өгей балаңыз. Өгей бала. Иә. Соны сіз қамап қоясыз. Дәл осы жері өтірік. Астеліне дейін жуып бердім, іш киіміне дейін жуып бердім талай рет. Машинаға салып. Оны мен жумаймын ғой. Әкесіне арақ ішке бап ойнайды. Құшақ тақайды, ойнайды. Ауыр бала бар ғой, айтпайсыздар ма? Қыз бар ғой өзінің деген. Асылдан. Асылдан. Жоқ, енді оның өлген балалардың бәрін керек емес саған. Өткен өмірін. Қатырасың ба сен? Ананы айтпайсың ба, мынаны айтпайсың ба деп отырып алып. Өткен өміріне неше сен өзіңе жауап бер. Студиямызда Жеңіс Сейтқазыұлы әйелімен 6 ай бойы баласы үшін алысқанын айтуда. Әкеге өз перзентін көрсетпеген ананы іздеп Алматы облысы Ұзынағаш ауылына бардық. Гүлжан Рашидқызы күйеуінің қатыгездігін алға тартты. Сөзіне сенсек, сүйіктісі өгей баласын аямаған, тіпті шифонерге қамап қорқытады екен. Нәтижесінде 8 жастағы балам әлі сөйлемейді дейді. Бұл астарлы ақиқат, біз жалғастырамыз. Гүлжан маған күнде хабарласырым, мен қал жағдайын біліп тұрам. Жылап отырады, осындай осындай болды. Екі бірінші баламды жақтырмай шифонерге тықты, бүйтті, сөйтті, лақтырды. Отырыңызшы, 3 жастағы бала сөйлемеді ме? Әлде не болды, не проблема болды? Шын мәнінде негізі көптеген әке ондай өгей баласын қабылдамайды ғой. Тілі кеш дамыды ма? Айтыңызшы, осыған тоқталайықшы. Кеш дамыды. Сөйлей алмады бала. Әлі де сөйлей көп сөйлей алмайды. Сол тілін шығарудың амалын шкафқа тығу деп жаптыңыз ба? Солай, солай болды. Солай болып тұр. Иә, солай болып тұр. Өткені мен сіңліммен күнде хабарласам, қалың қалай жақсы ма десем. Қарауайға ұру деген ондай өтірік әңгіме болды. Енді шкафқа тығуыңыз рас болып тұр ғой? Жоқ, жоқ. Рас, рас. Қорқып жылап тұрады. Жеңісі осындай осындай, осындай шифонерге тықты, баламды жақтырмай нетті. Ана өз баласына жақсы қарайды да, мен балама неғып қарамайды деп жылайды маған. Тілі қашан шықты соны? Әлі де шықпады тілі. Неліктен деп ойлайсыз, айтыңызшы? Білмеймін. Мен алған кезде сондай тілі. Кім сізге осылай шкафқа қамап қойсаңыз тілі шығып кетуі мүмкін деп айтты, айтыңызшы? Мен шкафқа қамаған жоқпын. Ал сіз не істедіңіз соның тілін шығару үшін, жарайды? Сөйлеп жүрдік, сөйле, сөйле деп. Мама деп айт. Не себеп болған екен тілінің шықпай жатқанына? Апардыңыздар ма мамандарға, арнаулы логопед, дефектолог деген сияқты? Айтты мамаша Гүлжанға. Сіз бұйрық беріп отыра бересіз ба не? Тіркетейік десем, баланы тіркетпейді. Қысқасы түксемедіңіз. Байқұс бала тілін қор болып, психологиялық зор шығара алмай қор болып отырды. Мына кішкентай баланы әлі тіркетпеген. Бұл азаптау деп болып есептелінеді. Жалпы негізі елімізде осы балалардың нақты зорлық зомбылығы көбінесе 77% осы әкесінен, өгей әкесінен, ағасының тарапынан көрінеді екен. Тіл балалардың тілінің шықпауы мәселесіне бір тоқталып өтейікші, сөзінің райы келіп жатыр екен. Көбінесе оған кінәлі ата-ана, өйткені өзінің баласымен емін еркін жағдайда сөйлеспейді деп ойлаймын. Гаджетті ұстатып қояды, телефонды беріп қояды, сонымен бала интроверт, өзімен өзі кіммен сөйлеседі. Бірақ сіздің жасағаныңыз егер шын мәнінде рас болатын болса, мен алған кезде сол кезде сөйлемей жүрген қойып, оны мәжбүрлеп сөйле айтпесең бұлай болмайды дегені ол айуандыққа жатады. Абсурд. Оны баланы зорлық көрсеткен жоқпын деп тұр ғой да. Сіз бірақ бағана айттыңыз ғой, әйелімді ұрдым деп. Соның өзі жетіп жатыр біріншіден баланың қорқуына да. Бұл жерде сызып айтайын, міндетті түрде баланы ұру, оны бір жаққа қамау керегі жоқ.
ол уже потолок қой негізі, если ол шынмен болса. На самом деле, бұл жерде маңызды тіпті әкесінің анасын ұруы, тіпті оны боқтауы. Ойланшы, бала уже кішкентайынан қорқады. Қазір әкем келіп, қайтадан осылай бізге анамды ұратын болса ше. 3 жасқа дейін бала ана деген бүкіл әлем қой, демек әкесі бүкіл әлемді қорлағандай болады да мысалы. Қорқыныш қой. Осы жерде қосып кетейінші, жалпы бала жатырға түскен сәттен бастап, ол бала келіншектің бірінші некесінде де керемет өмір көрмегендіктен кетіп отыр ғой енді былайша айтқанда Гүлжан ханым. Жатырға түскен сәби, 12 жасқа дейін анасымен өте эмоционалды психологиялық тұрғыда байланыста болады. Ол бір. Екіншіден, баланың сөйлемеуінде көп жағдайда баланы анда-мында тасиды. Баладан бұрын шешесін емде деп айтар едім. Өйткені ананың эмоционалдық жағдайы реттелгенде, психологиялық жағдайы реттелген кезде бала сөзсіз сөйлеп кетеді. А өз балаңыз жақсы сөйлейді ма? Өз балаңыз. Сөйлемейді. Азап-азап сөйлеп отыр. Сөйлейді, сөйлейді. Азап емес деп сөйлейді. Көрдіңіз ба? Міне, көрген жоқ. Аздап сөйлейді деп айтады. Барам. Баласы қандай екендігін көрсетеді деп айтады. Аяқта деген жауап жерде баланы ауру қылуды көріп тұрмын мен. Ал арнайы баланы ауру қылу үшін сіздің осы қорқытқаныңыз, осы шкафқа тыққаныңыз арнайы баланың психикасын бұзып, негізі мүгедек қылу, тездетіп оны специалистерге көрсетпесе сіздің осы кішігірім уақытта жасаған зорлық-зомбылығыңыздан бала ауру балаға айналуы мүмкін. Мәңгі қасірет. Иә, әрине. Енді айтыңызшы, түсініп отырсыз ғой? Иә, түсініп отырмын. Мынау жүрегіңізде сәл де болсын иман бар болатын болса, сол балаға енді туған әкесі болмасаңыз да, мұны не үшін айтып жатырмыз? Белгілі бір қадам іс-әрекеттерге барып, өзіңіздің қателігіңізді түзерсіз деген үмітпен айтып жатырмыз. Өйткені біз сізге әлі де бір сеніп тұрмыз, үмітпен қарап тұрмыз. Айтыңызшы, енді мына кісінің бізге айтқан уәжі, әу баста келін қылып үйге алып келгенімде Гүлжанды тарихы туралы білмеппін дейді, оның бәрін жасыруға тырысыптымыз. Иә, қандай жағдайда танысты екеуі? Білген ғой, білді ғой. Білді. Айтты ғой. Үйленгеннен кейін бір аптадан кейін айтып отырмаған. Қандай жағдайда таныстыңыздар? Қай жерде таныстыңыздар? WhatsApp арқылы таныстық. А, WhatsApp. Кім берді нөмірді? Іздеп жүріп таптым. Соны. А, іздеп жүріп таптым. Танысу ВК емес. Ана портал ма бұл? Танысу ма, не ол? Ол портал. А, білмеймін мен. Сіңіліңіз туралы айтып беріңізші, ол немен айналысады? Немен айналысқанда, қазір Ұзынағашта сіңіліммен бірге тұрып жатырмыз. Сіңілім мектепте... Оқыған ба, мектепті бітірген бе? Мектепті бітірген. 11-ші сыныпты ма, 9-ды ма? 11-ші ба, 11-ші. Одан кейін колледжге, тағысын тағы басқа оқу ордасына түсірдіңіздер ме? Өзі талпынды ма? Өзі талпынды. Мамандығы бар ма? Оқуға да түсірдік. Одан кейін ары қарай алып қашып кетті. Оқуын бітірген жоқ қой? Бітірген жоқ. Қай салаға барған еді? Медик. Медик. Сөйтіп қанша жасында алып қашып кетті? 18. Аха. Бұл бірінші некесі. Иә. Ол кезде де бір заңды некеге тұрмаған шығар? Жоқ, тұрған жоқ. Енді сіздер неге туыс болып байбалам салмайсыздар? Жоқ, сіңліңіз. Ол айбаттақ тұрған. Айбаттақ тұрған күйеу балада, күйеу баланы мен онша танымадым. Оны бұрынғы күйеуін онша танымадым. Одан кейін айсыз. Сонда қалай сіздерден енді білмеймін, ақ батасын алмай кете берді ме әлде? Батасын алды. Әкемнің де батасын алды. Одан кейін Айсұлтан туылғаннан кейін, 1-3-4 айдан кейін ба, ажырасып кетті. Мен мына бала керек емес деп сөйтіп нетті. Оның ортасына енесі түсті, апасы түсті. Бірінші күйеуінің апасы түсті ортасына. Мына бала керек емес. Ол бала қаңғып жүре береді. Оған енді қайсы әйел шыдайды? Енді айтыңызшы, мынау бірінші күйеуімен мынау Жеңіс мырзаны салыстырсаңыз, қайсысы тәуір? Немесе айырмашылық бар ма өзі? Жоқ, айырмашылығы жоқ. Бірдей ма? Бірдей, екеуі де бірдей. Енді қалай ойлайсыз, неліктен сіздің сіңліңіз бірдей еркектер таңдайды? Сенгіш та тез сенеді. Сенгіш. Тез сеніп қалады. Қанша жасында? Бәлкім өзінде де бір қателік жоқ па екен? Қалай ойлайсыз өзіңіз, әйел ретінде, а? 27-де ғой. Туған күн айта қойыңызшы. Сіңліңіз іш жерде учетта тұрмай ма? Жоқ. Жоқ. Жеңіс. Ауырмай ма? Одан кейін баланың тағы бір бала бар ғой, оны айтпайсыздар ма? Қыз бар ғой одан кейін. Айсұлдан кейін. Жоқ, енді оның өлген балалардың бәрінің керегі не саған? Өткен өмірде қатырасың ба сен? Ананы айтпайсың ба, мынаны айтпайсың ба деп отырып ал. Өткен өмірде неше сен өзіңе жауап бер. Өлген бала деген не? Өткен бала, өткен өмір. Ол өтіп кеткен өмір ол. Бірінші несінде бала қайтыс болып кеткен, соны айтып отыр. Оны не қылайын деп едің? Сен асырап кедің оны?
Жок сен оң бәрін анам айтпай үйленіп отыр ғой. Өлтірген жоқ ешкімде. Ондай біздің ырымызда жоқ дедіңіз одан. Сіз қанша уақыт кездесіп жүрдіңіз ол жалпы? Иә. Кездескенде бір бір жеті таңсаса үйлену саған болды. Бір жеті. А. Апарып таңсаған. Мен сұрадым. Әйел не бала шағаң бар ма дедім. Жоқ дедім ол. Бойдақтым деді. Содан кейін бір апта деген шығып отыр. Ана қуғыншы келген кезде Жоқ енді үйленуге бір апта ғана аз ғой, адам тану үшін. Ал Жеңіс мырза, сіз ше бұрын үйленбегенсіз бе? Алашағаңыз жоқ па екен? Жоқ. Хош, қазір экранға назар аударуларыңызды сұраймын. Сіздің анаңыз сұхбат беріпті өзінің экс-келіні жөнінде ой пікірін білдіріп. 60-қа қарған шағымда алған келінім кесір болды. Үй шаруасына араласпағаны былай тұрсын, тіпті іш киіміне дейін өзім жуатынмын дейді Жеңістің анасы. Үйде болғанда мен өзім тура оған айқайламаймын да, ұрыспаймын да, өзім тазалаймын. Міне, пастеліне дейін жуып бердім, іш киіміне дейін жуып бердім талай рет. Машинаға салып, оны мен жумаймын ғой. Бірақ мойша средствоны нормально қосып, жуып, шайып, міне, деп қолына ұстатқан күнім болды. Енді не істеу керек одан артық оған? Келінімнің қылықтарына көз жұма қарадым. Бетін қақпаған соң білгенін істеді. Енді немерем үшін жүрегім қан жылайды, деді Жанархан. Қазіргі ойымдап тұрғаным немеремнің тағдыры. Әлі бір доғдырға да қаралған жоқ ол бала. Дұрыстап. Апар ана доғдырға қарат, ана аурушаң баласында неше рет айттым. Енді ол жаңағы ойлап тұрсам, семья болам деген адам күйеуі жұмыссыз деп кеткенде басқа байға тиіп ала ма? Ойлаңызшы. Еркек көрсе күлімдеп тұр. Еркек көрсе жанып тұр. Ал мына үйдің тірлігін істейін, ау бүйтейін, сүйтейін. Баланы сарбастау дей ме, сарғұдық дей ме, ұшақта бір жерде жұмыста болды бұлар. Сол жерге бала бір күн кешке шейін аш қалған ба, арақ ішіп, ләйліп, мас болып жатқан. Оны сол жердегі өзінің қасында бірге тұрған мұғалім әйел айтты. Екі ұлдан басқа перзентінің де барын кеш білдік. Шетінеп кеткен шақалақты шешесі мүлде керек етпеген екен дейді Білжанның енесі. Сол кездерде тағы бұның екінші күйеуден шыққанын да естідік. Қырқынан шықпаған баласын екінші күйеуіне тастап, Алматыға келіп, телефон арқылы табысып, Жеңіске тиіп алып отыр бір жетінің ішінде. Қырқынан шықпаған бала ауырып больницаға түседі, бірақ қайынәпкесі сұраған екен. Мен бала көтермедім, осы балаңды маған бер деген екен, бермепті. Бірақ сол баланы байына тастағанда Алматыға кетіп қалған. Содан бала больницада жатқанда ауыр бөліпті. Мынау соңғы айтылған ақпарат растайсыздар ма? Жоқ, растамаймын. Балаға қарамайтын ана Жеңіс Сейтқазыұлы өзінің экс жарына осындай теңеу тағып отыр. Сондықтан 3 жастағы баласын ол өз шаңырағына алып кеткісі келеді. Әңгімеге қосылған әйелдің туыстары Гүлжанға жақсы пікір білдіргенімен 8 жастағы тұңғышын биыл ғана бірінші сыныпқа бергенін мойындады. Қорқыныш үреймен өскен соң бала мүлдем сөйлемепті. Анасының айтуынша бұған кінәлі өгей әке. Ішіп келген кезінде Жеңіс кішкентайды шифонерге қамап, үн қатуын талап еткен екен. Әкенің жауыздығы ұлын соншалық қинауға жол берген ананың да әрекеті ақылға қонымсыз әрине. Я бір қыз бала болды ғой, қайтыс болды, шетінеп кеткен. Ол қандай қыз бала? Сол туралы айтылады ғой. Екінші неке туралы айтқан жоқсыздар ғой. Үшінші рет тұрмысқа шығып тұр ғой. Жалпы неше рет тұрмысқа шыққан болып отыр? Заңсыз. Мен үшінші күйеуім. Сіз үшінші күйеуім деп ойлайсыз, иә? Хош, қазір мынау 2015 жылы ғой дүниеге келген тұңғышы, иә? Иә, иә, иә. Қазір жасы 8-де. Иә. Оған қандай диагноз қойылған сонда? Ол бала ешқандай ауру емес. Мен сол Көкқайнар ауылының тұрғынымын. Мына кісілердің әкпесі боламын. Мына кісінің әкесінің қарындасы боламын. Аталас, туыспыз біз. Содан ол маған қай кезде келді? Декабрьде мына жігіт келіпті деп естідік. Енді ауыл болған соң не істейсің? Жоқ, 2023 жылы мартта Рашид келді, как раз құрбан айт болатын. Құрбан айтта келді Рашид, сонан кейін жаңағындай әңгімелерді айтты. Рашид деген ол кім? Жаңағы Гүлжанның әкесі. Әкеміз, сіздің әкеңіз. Сонан кейін жаңағы жерде осылай-осылай қаракөз осындай әңгіме болып жатыр. Енді оларға не жетпей жатыр? Күйеу балаң қайықта деп едім, ол кетіп қалған.
осылай осылай деді. Сонан кейін мен айттым, "Ойын құрсын. Кетсе бір күн келетін жар, үйреніп қалдыңдар ғой" дедім мен. Келіп кетіп жүр деген дестеймін ғой мен енді. Сонан кейін мына баланы Демек тоқтай тұрыңыз, келіп кетіп жүрген дегеніңіз баласына келіп жүрген болып тұр ғой. Басында келген, 6 айлығында мына қызың үйіне барған. Басында босанған кіресте Содан кейін мына мал бағуға алып кеткен, екі баламен бірге мал бағуға кеткен. Қай жаққа мал бағуға есімде жоқ қазір. Сосын кейін 6 ай болған кезінде әкесінің айтысы. Мына қызға звондайды да, мына қыздың үйіне қашып барады екі баламен түн жарымда. Жеңіс ұрды соқты, үстінің бәрі қоғала қойды дейді. Онда мен болған жоқпын, сөз бойынша айтып отырмын мен. Қоғала қойды, мына қыздың үйіне барады. Мына қыз ертегінде киініп бәрін алып, баланың 6 айлық кезінде Әкесінің үйіне әкеп тастайды баланы. Неге полицияға бармадыңыздар? Шара қолданыңыздар ма сол кезде? Ешқандай шара қолданбаған. Неге қолданбадыңыз? Білмейді ғой. Білмейсіздер ма? Қолдану керек болатын, арыздануға болады. Жоқ, ондай да ауыл болғаннан кейін. Жоқ. Ауыл болғаннан кейін. Заң бәріне ортақ қой. Әрине. Жоқ, енді ортақ болса ортақ шығар. Енді мен ол кісінің жаңағы айтқан әңгімесін айтып отырмын. Иә, енді сіздің айтқаныңызға ешқандай көрдіңіз бе? Дәлел болмай тұр. Болмай тұр. Енді полицияға шағымданып, мынаның бәрін тіркейтін болсаңыздар, онда біз түсінетін едік. Мына кісіге характеристика бере алады. Енді тұрған кезде бір үйіне жіберген жоқпын мен. Содан кейін тоқтаңыз. Содан кейін мақтанатын нәрсе ма сол? Екі содан кейін жоқ-жоқ болып кетеді де, 2022 жылы Балжаннан үлкен Мадияр деген ағасы қайтыс болады. Соған көңіл айтам деп келеді. Сол келгеннен сол жерде қалып қалады. Содан Рашид қызын қосады. Қос, тұр. Ақыр келіп тұр ғой, тұр деп қосады. Ол жерде бұл тағы малға алып кетеді. Ол жерде серік деген жоқ. Жоқ, тоқтай тұрыңызшы, сіздің сіңліңіз қосылады ғой. Оның да басы бар ғой, оған біреу қосыл десе өзі қосыла салып. Қосылады. Енді бірігіп еркі бар, махаббаты бар болған шығар. Енді бірігіп өмір сүр дейді. Негізі? Иә. Бұлар әкесінің айтқанынан шықпайды. Мен сізге айтайын. Енді бұлар бөлек отбасы ғой, неменеге араласа бересіздер жастар? Жоқ, бұларға араласпаған жоқ, бұл өзі әкеп. Одан кейін келеді, бұл қосылады. Одан кейін бұл малға кетеді. Одан кейін арақ ішіп келеді, әкесін ойнайды. Содан кейін барады да 40 мыңға. Қалай түсінбедім, әкесін ойнайды? Әкесіне арақ ішіп келіп ойнайды. Шақ тақайды, ойнайды. Түсінбедім, ол ойнайды шақ тақау? Шақ тақыған өтір. Мен көрдім, өз көзіммен көрдім. Міне, екі көзім соқыр емес. Одан кейін Гүлжан шай ішіп отырғанда Гүлжан екеуміз шай ішіп отырғанда енді Жеңіс бәрі өтірген екен ғой. Пышақ тақаған жоқпын мен. Содан кейін жаңағы әкесі айтады, менің мына баламды қаратып берші дейді. Мына қазір қаракөз, мен асқазаным ауырып шыға алмай тұрмын үйден деді. Шыға алмай анандай мен андай әрең келдім осыны айтуға деді. Содан кейін мен жарайды, қандай бала дедім. О бала қаншада дедім, 8-де деді. Ол неге мектепке бармайды деді. Мектепте бар оқи ма деп едім, мектепте оқымайды деді. Сосын кейін мен Рашидпен бірге ілесіп Рашидтің үйіне бардым. Қызға ұрыстым. Мына қыздар сол жерде отырды. Балаға қарадым. Соны айттым, мен мына баланы полностью обследование жасатайын. Сосын кейін результат шықса, сосын кейін әкеп диагнозын қойып береміз дедім. Содан мен бастап Қандай диагноз қойылды сонымен? Сонымен ешқандай диагноз қойылған жоқ. Психиатрға бардық. Мінекей, қазір ешқандай бала жаңа сіздер айтқандай қорқып қалған. Қорққаннан баланың тілі жай шығып тұр. Енді мына жаңағы ал мектепке неге апармаған? Мектепке апармағанда жауапсыз ата-ана. 5 жасында барған мектепке. Мектепке апармаған кезінде 5 жасында неменеге апардыңыз? 7 жасында апармайсыз ба бірінші сыныпқа? 5 жасында барған кезде көк қайнар айтты. Ана бала жетіспей жатыр. Біз Айна, баланы алу керек. Қандай сұрақтарға жауап береді? Қарғалыда жаңағы баланың жаңа оқу қабілеті бар ма, жоқ па, сондай тексерілді. ОМК деп ПМПК. ПМПК. Иә, соған апардым өзім. Апардым, баланыкі ешқандай умственный отсталый емес, психический бала ауру емес, неврологический ауру емес, балада тек қана қорқыныш бар. Шошып қалған. Айтыңызшы, неден қалай қорқып қалған деп ойлайсыз енді сіз? Енді әкесінің айтуы бойынша, енді мен бұлардың ортасында болған жоқпын, әкесінің айтуы бойынша. Мамандар не деп айтып жатыр? Неден қорқып қалған? Жаңағы үйіндегі отбасындағы жағдайда деді. Балаға жөндеп қаралмаған деді. Бұл баланың әкесі өзінікі ма деді. Анасы жанында болды, өзінікі емес деді. Сол жерде де осы әңгімені айтты. Баламды ұрды, шифонерге қамады.
Сол жерде де осындай әңгімелер айтылды. Қаракөз ханым, енді сіз объективті өзіңіздің ой-пікіріңізді білдіріңізші. Анасы да жауапсыз болып тұр ғой сонда өзінің баласына. Әрине. 8 жасқа толған, мектепке бармаған, дәрігерлерге апармаған, тағысын-тағы. Енді қазір мен біз ондай анаға баланы қалай тапсыра аламыз? Жоқ, енді тоқтаңыз, мен айтайын қазір. Оған да жауап берейін. Енді мына кісімен тұрған кезде 5 жасында неге жібердім дейді. Ол мектеп емес, ол мини-центр дейді оны. Нолевойға 6-шы класта барады. 6 жаста. Өзі де мектепке барған шығар, мектепте оқыдыңыз ба? Қанша класс бітірдіңіз? 11. Енді мына кісімен бірге біресе малда жүрген, біресе анда жүрген. Одан кейін сен тіркеткен жоқ дейсің. Ыңғайлы болған ғой, иә? Ыңғай жоқ болған. Мысалға. Ыңқа жаңағы не дата? Үш жерге балаларды дәрігерге қаратқан жоқ дейді. Дәрігерге апарып келгенде жалаулы деген жерге бүкіл апарып регистрацияға отырған. Біз баланың документін таппадық. Біз Нұр Отанға бардық. Біз аудан әкімі. Аманат десеңші. Қазір Нұр Отан жоқ қой. Иә, Аманат партиясына бардық. Содан кейін жаңағы неге бардық? Қазір айтамын мен сіздерге. Ұзынағаш ауданының главный. Бастысын айтыңызшы, анасы неге сіз жасаған әрекеттерді жасамаған? Әкесімен бірге. Әкесімен бірге жүрген. Мал десе малға, басқа десе басқада. Ертең мына 3 жасар баланың да тағдырының тап солай болмасына кім кепіл? Кім? Мен кепілдік беремін. Себебі қазір жұмыс. Сіз ешкім емессіз ғой, сіз оларға туыс емессіз. Жоқ, енді қалай айтсам екен. Сіз біреудің бала-шағасын үйтіп өз арқаңызда тасып жүре алмайсыз, апай. Мәселесін шешіп, больницаға қаратып, ол әйел өзі ақылын басына топтап, өзі әрекет жасау керек кішкене. Жоқ, енді жасап жатыр ғой. Жасайын деп тұрған жоқ, жасап жатыр ғой. Жаңағы баланы да биыл мектепке жіберді. Айтыңызшы, екі баланың туу туралы куәліктері бар ма? Бар. Екеуінің де. Бар. Хош, Балжан ханым, енді мына кісі біздің студиямызға не деп келді? Біріншісі, баламды көргім келеді дейді. Яғни оның әкелік құқы бар. Алимент егер төлейтін болса, баласын өзінің көруге құқы бар. Немесе қайтадан отбасымды құрғым келеді дейді. Қалай қайтарып алғым келеді бәрін дейді. Махаббат үшін күресемін деп отыр. Солай ма? Жоқ, енді айтайын. Сенесіз бе, әлде қалай? Сен айтшы, сенесің бе? Сенбеймін. Ол өткені қалай отбасы құрады? Жарайды, осы сіз сенбесеңіз, Гүлжан ханым не дейді екен? Гүлжан ханым қосылмаймын дейді. Ол қайтадан малдан малға, малдан бала деген оқуда қалады. Жоқ, сіз білдіңіз ба баланың 8-ге толғанын, әлі мектепке бармаған? Бұл сен тәбірден мен болған жоқпын қасында. Қайда болдыңыз? Әлде анам қарайды деп айтып отырсыз ба? Апасы шырылдап отыр ма? Негізінде, түбінде. Немеремді бағайын деп, өйткені бала балым, немере жаным, түсінеміз біз қарияларды. Бұл анаңыздың жан айқайын айтыңызшы. Жоқ, мамасы да менде де сондай болып тұр. Хош, жеңістің анасы Жанархан ханым бүгін біздің студиямызға келіпті. Қарсы алайық. Уақыттың шектеулігіне байланысты хабарымызды осы жерден үзуге мәжбүрміз. Ертең сағат 20:00-де Гүлжан Рашид қызының ақиқатын бірге білерміз. Ал сіздіңше 3 жастағы Хан Султанның кімнен тәрбие алғаны дұрыс? YouTube желісіндегі парақшамызда өз ой-пікіріңізді жазып өтсеңіз. Баламды мына отыда суықты міне. Сіз кімсіз өзі? Өлтіргем дейсіз адамдарды. Жоқ. Деніңіз дұрыс па сіздің? Ол мүмкін емес. Неге заңды некеге тұрғызбадыңыз? Бала көтере ма, көтермей ма? Алдымен тоса тұрайық. Әкесіне де баланы көрсетуге міндеттісіз. Иә, оны көрсетемін деген әңгіме бұл жерде өтірік болып тұр. Негізі арасында көрініп тұр, өтірікте айтатыныңыз байқалады. Мен сізге психолог ретінде айтайын. 4 баласы бар, еркекке тұрмысқа. Менен кейінгі, жеңістен кейінгі өмірімде неше тағыңыз бар? Мінекей, көрдіңіздер ма? Сен сол 40 000-ды төлеп кеттің ба кетерінде дедім. Төлемей кеткен. Төлеген жоқпын деді. Енді 500 000 төлемеу үшін қосыла салайық оданша деп отырсың ба? Иә, сөйтіп отыр, солай, солай. Екеуінің тағдырының қателесіп тұрғанына мен кінәлі емеспін. Атып кеткен жерлерің болса кешір. Баламның әкесі ретінде бәрін кешіремін.